Өңірде 859 ауған соғысының ардагері тұрады. Қарттар күні майдангерлер өзара кездесу өткізіп бас қосты. Жиында демеушілердің көмегімен ауған соғысының ардагерлеріне қаржылай сый табыс етілді. Өмірінің өлшеулі бір бөлігін оқ пен от арасында өткізген, олар мемлекеттен берілетін жәрдемақы көлемі көбейсе дейді. Ауған соғысының ардагерлері кеше кеңес әскері Ауғанстаннан шығарылғанда ендігі жылы 35 жыл толайын деп отыр. Соған орай біздің Ауған соғысының ардагерлеріне 250 мың теңге берілсе, ол 200 мың теңге тек қана келесі жыл емес, одан кейін жылда 15-ші ақпанға қарсы беріліп отырса деген сондай бір ұсыныс бердім. Ал егер де 250 мың теңге берілмейтін болып жатса, онда ай сайын біздің жігіттерге 35 мың теңге берілетін болса, ол енді жоқтың қасын жақсы болар еді деп ойлаймын. Өйткені бізге мына республикалық жалпы үкіметтен берілетін пособиямыз 21 мың теңге. Ол біздің жігіттерімізге я дәрісіне не болмаса жаңа өздерінің жаңа тамаққа продуктыға жетпейді.